Астана тек жасыл технологиялар орталығы не бейбітшілікке қатысты келісімдер жасалатын алаң ғана емес, қазір ол әлемдегі ірі спорттық қалалардың біріне айналды. Бұл ресми негіздемесі бар дерек. Қала күні қарсаңында осы тақырыпқа кеңірек сөз қозғауды жөн көрдік. Осыған орай студиямызға спорттық бұқаралық шаралар өткізу дирекциясының директоры Азамат Имашевті арнайы шақырдық. Азамат Болатұлы, қош келдіңіз. Кешір. Мына Астананың Астана болғанына биыл 19 жыл болды. 19 жыл деген өз адам өмірін үлкен аралық шығар, бірақ тарих үшін қасқағым сәт қой. Бірақ соған қарамастан, мен әлемдегі ірі спорттық қалалардың қатарына қосылып отыр. Бұл жалпы ненің арқасы? Қалай мүмкін болды? Бұл жалпы ең біріншіден елбасымыздың үлкен осындай салиқалы саясатының арқасында спортқа деген қолдаудың, демеудің, мынау саламатты өмір салтын насихаттаудағы министрліктің және осы әкімшіліктің атқарған үлкен бір жұмысының арқасында болып отыр. Жалпы міне Астана күні қарсаңында эфирге шығып отырмыз. Жалпы қандай спорттық шаралар өтеді, бұқаралық шаралар? Астана қаласына орай көптеген бұқаралық іс-шаралар Астана қаласында өтіп жатыр және өтеді де, мынау Астана күніне орай 7-сі күні қалалық әкімшіліктің алаңында Сабантой мерекесі тойланады. Қазақстан халықтар ассамблеясының ұйымдастыруымен. Сонда біз спорттық шараларды ұйымдастырамыз. Ол жерде жаңағы арқан тартыс, асық ату, қазақтың ұлттық өнер ойыны, сосын тағы белбеу күресінен гір тасын көтеру, қол күресінен жарыстар өтеді. Бұл жаңағы Сабантой шеңберінде қаласы әкімшілігінің алаңында. Бұдан басқа тағы қандай шаралар? Және де Қазанат ипподромында қазақ күресінен жарыс өтеді. Одан басқа да бізде көптеген әлемдік деңгейдегі спорттық шаралар өтіп жатыр. Міне күні кеше ғана каратэ Шингек Ушынгайдан әлем чемпионаты өз мәресіне жетті. Және де осы демалыс күндері самбодан әлем кубогының этапы кезеңі біздің Астанада Дәулет спорт сарайында өтеді. Қазір қала күні қарсаңында қонақ көп қой Астанада. Ал тұрғындары бар, жалпы демалыс беріліп жатыр. Өзі қатыса алатын немесе барып көретін жаңа қызықты тартымды қандай шаралар бар еді мысалы дәл мереке қарсаңында? Алдымызда дәл мереке қарсаңында бізде дуатлон спорт түрінен, яғни велосипедпен жүгіру және де жүгірістен шара өтеді. Оған кез келген қатысам деген адам жаңағы егер дәрігердің ешқандай да бір несі болмаса қатыспайды деген қарсы анықтамасы болмаса, онда кез келген адам қатысуға өзінің құқығы бар. Түсінікті. Дуатлон деген бұл біреуі велоспорт, екіншісі жүгіру ма? Иә, жүгіреді 5 км арақашықтықта, сосын 15 км велосипедпен жүреді, сосын тағы да 5 км жүгіреді. Бұл жалпы енді мынау бұқаралық спортты дамыту мақсатында ғой, кез келген адам қатыса алады. Ол иә, жасына қатысты шектеулер бар ма? Ересек адамдар, 16-17-дегі спортшы балалар қатысуға өзіміз. Жалпы осындай бұқаралық спортты дамыту мақсатында қандай шаралар ұйымдастырылып тұрады жаңағыдай? Тек қана кәсіпқойлар емес, әуесқойлар үшін? Әуесқойлар үшін бізде көптеген шаралар өткіземіз. Осы Астана қаласында, яғни веложүгіріс жиі өтіп тұрады бізде. Осы Астана қаласында, өйткені велосипедпен жүремін деп жарысқа қатысамын деген бізде тұрғындар өте көп. Өзінің велосипедтерімен келіп қатысып жүлдері орындар алып және де лотереялық жаңағы ұтыс ойындарына қатысып сыйлықтары алып жатады. Және де осы астаналық саябақтарда 9 саябақта сенбі жексенбі күндері кешкі сағат 6-да іс-шаралар өтеді спорттық. Жаңағы қыдырам деп келген жанұялар әке шешесіне және балаларға іс-шаралар ұйымдастырады, сол жерде жүлдері орын алып үйлеріне қайтуға болады. Түсінікті. Жалпы президент 2020 жылға дейін Қазақстан халқының 30% бұқаралық спортпен айналысу керек деген тапсырма қойған болады. Соны орындауда әкімшілік тарапы жаңағы нақты сіздің дирекция қандай үлес қосып жатыр? Қазіргі жағдай қандай бұқаралық спорттың? Біздің Астана қаласы әкімдігінің және спорт басқармасының ұйымдастыруымен жылына 700-ге жуық спорттық іс-шаралар ұйымдастырылады. Оның ішінде қалалық деңгейде жаңағы бұқаралық спорт және де республикалық, халықаралық, әлемдік деңгейдегі жарыстар кіреді. Соның 400-ін біздің бұқаралық спорттық іс-шаралар өткізу мекемесі тікелей біздің қатысуымызбен өтеді. Яғни жаңағы сіз айтқан 30% халықтың спортпен айналысуының бір 24-іне жетіп қалдық қазір. 2020 жылға дейін 30%-ға жетеміз деген сондай насихаттау жұмыстары көптеген жүріп жатыр. Спорттық залдар ашылып жатыр. 11-ші жылдан бастап өзіңіз білесіз қанша спорттық ғимараттар салынды. Алау, Астана арена, мынау Барыс спорт кешені, велотрек, солардың бәрі салынып жатыр. Ол ешқашанда бос тұрып жатқан жоқ қазір. Қысы жазы жұмыс істеп осылай халықтың спортпен айналысуына көптеген
мүмкіндіктер ашылып тұр. Сонымен қатар, мен білуімше, жекпе-жектер залды үлкен спорт сарай іске қосылып жатыр. Спорттық қалашықтың ішінде. Иә, қазір күтіп отырмыз, көптеген жекпе-жекпен айналысатын федерациялар сол жекпе-жек сарайын ашылуын күтіп отыр. Бұл енді әлемдік деңгейдегі спорт сарай ғой. Өйткені бұрын енді мысалы бокс өтсе, жаңағы басқа залдарды іздеп сондай бір қиыншылық пайда болатын жекпе-жектерге келген. Мысалы Қазақстан Барысының өзі мысалы бір жылы жаңа Сарыарқада өткізді, бір жыл Барыс аренада өткізді деген сияқты. Егер тезірек тез арада салынып бітсе бізге жақсы болар еді, мынау спорт жаңағы жекпе-жекпен айналысатын спорт түрлері. Түсінікті, жаңа бұқаралық спорттың дамуы туралы айтып жатсыз, сонда мына бейресми деректер бойынша әрбір төртінші елордалық, әрбір төртінші тұрғын спортпен айналысады деген ақпарат шындыққа жанасады дейсіз. Ол шындыққа жанасады деп айта аламын, өйткені қазір аулаларда әкімдіктің қолдауымен мынау тұрғын үй аулаларында көшедегі жаңа тренажерлар дейміз ғой, спорттық. Ол кез келген адам ауласына шығып спортпен айналысуға мүмкіндік береді. Жүгіріс алаңдары. Мына біздің Қараөткел Илинка тұрғын үй алқабынан Астана хан шатырына дейін 20 километрлік вело жол бар. Велосипедпен жүріп мысалы спортпен айналысуға болады. Сондай мүмкіндіктер көп. Аула клубтары қаншама ашылып жатыр. Балалармен спортпен айналысатын әртүрлі спорт түрімен кейбір аула клубтарында 10 түрлі спорт болады. Кез келгенін таңдап жаңа балаларды сондай спортқа баулуға болады. Но алаңдарға қатысты жуырда ғана елбасы Астана жанындағы жасыл белдеуді аралаған болатын. Қазіргі жағдаймен танысты, болашақ әлеует жайында айтты. Мен білуімше жасыл белдеу бұл жаңа тек қана саябақ емес, демалатын. Бұдан бөлек веложолақтар бар ғой. Иә, веложолақтар. Арнайы веложолақтар төселген ортасы. Иә. Мысалы, оның өзі қаншалықты серпін береді кәсіпқой спортты дамытуға, жаңа әуесқойлар арасындағы қызығушылықты арттыруға. Кәсіпқой спортпен дамыту жағы ол өзіне жөні бөлек, бірақ мына бұқаралық спортқа және халықтың қызығуына өте көп серпін береді. Біздің өзіңіз білесіз, бас кезінде Астана салынған кезде велосипедпен жүруге ешқандай мүмкіндік болмаған. Сол жаңа веложолақтардың ашылуына байланысты велосипедпен, велоспортпен айналысатын адамдар көбейіп келе жатыр. Мысалы, біз веложүгіріс ұйымдастырған кезде соңғы рет осы маусым айының соңында мамыр айының соңында ұйымдастырған кезде 2000 Астана тұрғыны қатысты. Қазір күзде тағы да веложүгіріс болады, оған 5000-дай адам қатысады деген болжам бар. Түсінікті. Бұл енді Астана күні қарсаңында өтетін шаралар ғой. Жаңа бағдарлама басында айттыңыз. Енді мына экспоның өзі де үлкен міндет жүктеп отыр ғой сіздерге. Министр айтты, 3000-ға жуық жаңа мәдени спорттық шаралар өтеді деп. Экспо қарсаңында қандай шаралар ұйымдастырасыздар? Несімен таңғалдырасыздар қонақтарды? Экспоның қарсаңында бізде үлкен жаңағы әлемдік деңгейде айтып өттім ғой басында чемпионаттар өтуде. Каратеден әлем чемпионаты экспоның ресми бағдарламасына кірді, сол ұйымдастырылды. Қазанат ипподромында ат жарыстан өзіміздің ұлттық спорт бәйгеден жарыс өтті. Ұлттық спортты насихаттауда. Және де осы экспоның айналасында гимнастикадан, көркем гимнастикадан Азия чемпионаты өтті. Оның өзі экспоның қарсаңында өтіп жатқан іс-шаралар, оған көптеген елдерден жаңа спортшылар келеді, олардың жаңа олармен бірге демеушілер келеді, сосын спортшылардың болельщиктері, жанкүйерлер келеді, олардың бәрі бізге экспомызға кірмей кетпейді, мысалы турист ретінде келіп көріп экспоны, оның өзі Қазақстанға үлкен жарнама. Астананың тек жасыл технологияларымыз спорттық қала екендігіне де көз жеткізеді дейсіз ғой. Иә, көз жеткізеді. Жаңағы айтқан әлем чемпионаттар бұл өткен шаралар ғой. Бұдан бөлек осы экспо аясында көркем гимнастика мен теннистен Азия чемпионаты, 9-құмалақтан әлем чемпионаты сияқты спорттық шаралар өтеді екен. Мен сұрағым келгені бұл енді болған бұндай үлкен шараларға дүниежүзілік федерациялар рұқсат береді ғой негізі. Жаңа қала таңдаған кезде экспомен байланысы бар ма? Экспо өткендіктен таңдауы мүмкін бе Астананы? Ол үлкен тағы бір ойлаймын, себебі сол деп. Тек Астанада биыл көптеген жаңағы халықаралық деңгейде, әлемдік, азиялық деңгейде өтіп жатқаны бірден бір басты себептерінің бірі осы экспо өткеннен осы Астанаға осы федерациялар қойып рұқсат берді ме деген ойым бар. Түсінікті. Бұдан бөлек жаңа экспо аясында тағы да шетелдіктерге мынау енді ұлттық спорт түрлерімізді көбірек насихаттау міндеті де бар ғой. Жалпы ұлттық спортты насихаттау, дамыту бағытында қандай істер атқарылып жатыр? Міне өзіңіз көріп отырғандай Қазанат ипподромында біздің мәдениет және спорт министрлігі қандай етін ауыл салып қойды. Сол жерде біздің ат спортымыз, қазақ енді ат үстіне мініп біз өскен халықпыз ғой. Өзіміздің бүркітшілер жаңағы жарыс өтеді бізде. Ат жарыс бәйгеден аударыспақ жаңағы
ұлттық ат спортының көптеген жарыстары осы экспоның бағдарламасында осы өтіп жатыр. Түсінікті. Бұнымен қоса 9 құмалақ пен көкпардан да әлем чемпионаты өтеді. Жалпы осы ұлттық спорт жаңа Қазанат ипподромы туралы жай айтасыз, инфрақұрылымы қалай? Жалпы не қажет біздің ұлттық спорттарды дамыту үшін? Не бар қазір бізде? Біздің ұлттық спортқа енді онымен айналысатын деген адам әрқашанда өзіне мүмкіндік табады. Кез келген спортпен айналысам деген адам. Сондықтан бізге қажеттіліктің бәрін ойлаймын. Бізде қазір ұлттық олимпиадалық комитеті бар, жұмыс істеп жатқан осы спорт және де ұлттық спорт түрлерінің республикалық мемлекеттік мекемесі құрылды. Осы таяу арада олар үлкен қатты жұмыс істеп жатыр. Мүмкіншіліктердің бәрі сол ашылады деп ойлаймын. Түсінікті. Жаңа саятшылық туралы айтып қалдыңыз ғой, бір күшілер туралы. Бұл енді бір ұлттық спортқа жатады, қазір енді спорт түріне жатады, бірақ өте қиын ғой жаңағы, енді оған арнайы жаңағы ауылдық жер керек, жаңағы аңды жүгірту керек. Жалпы оның аяқ алысы қалай? Жастар түсініп жатыр ма осы? Мынау біздің Астанада Жігер спорт клубында осы Астананың спорт басқармасына қарасты жаңағы бапкерлер сол жерден және жалақы алып өздерінің жұмыстарымен, кәсіптерімен айналысып жатыр. Бүркітшілікпен, жаңағы саятшылықпен жарыстар өтіп тұрады. Сондықтан қызығушылық деген бар. Біздің қазақтың балалары келіп, жаңағы қатысып, көріп, жарыстарды көріп, өздері сол спортпен айналысам дегендер қызығушылық көп. Бір 30 команда кем дегенде жиналады. Жаңа қатысуда жарыстарға, бүркітшілікке. Түсінікті. Ал жаңа бапкерлер туралы айтып қалдыңыз ғой. Жалпы бапкерлеріміздің біліктілігі қалай? Астанада көлемі қандай? Астанада бапкерлеріміздің біліктілігі жыл сайын өсіп келе жатыр, өйткені біздің қазір бәсекелестік өте біздің спорт осы Қазақстан бойынша бәсекелестік өте үлкен деңгейде. Өзіңіз білесіз, біздің оңтүстік Қазақстан, Алматы облыстарының спортшылары жаңағы біздің мынау жастар ойыны өтті ғой. Соған қарағанда солар алдыңғы орындарда келді ғой. Соған қарағанда біздің Қазақстанда бәсекелестік көп. Соған қарамастан біз алдағы үштікке таласты жаңағы бапкерлеріміздің біліктілігінің арқасында сол спортшыларымыздың сондай бір алдыңғы үштік жаңа бестіктер келінуі сондай үлкен жарыстарда. Өйткені жастар ойындары 4 жылда бір рет өтеді олимпиада сияқты. Түсінікті. Жаңа енді бұл ұлттық спортқа қатысты мына аула клубтары бар деп қалдыңыз ғой. Жалпы мынандай спорт түрлері бар. Олимпиадалық түрге, олимпиадалық бағдарламаға кірмейтін, бірақ біздің үкіметте, яғни министрлікте тіркеуде бар спорт түрлері бар. Жаңа әсіресе көше спорттары осы. Олимпиадалық емес спорт түрлері. Олардың даму қарқыны қалай? Енді олардың да жаңа статистикасын жүргізу қиын ғой, мысалы, аулада айналысады, жаңа әркімнің өзінің хоббиі сияқты. Өте орынды сұрақ. Ол ондай спорт олимпиадалық емес спорт түрлерін жаңағы дамыту қарсаңында жаңағы мемлекеттен бөлінген қаржының тең дәрежеде бөлінбей, мысалы кәдімгі қатты жұмыс істеп жатқан федерациялар көбірек адам жаңағы адамдары бар, оқушылары бар, шәкірттері бар федерацияларға бөлініп сол спортшыларға жету үшін қазір ранжирование жасап жатыр спорт түрлері бойынша. Ұлттық олимпиадалық комитеті айналысады. Қаржыландыру жүйесі өзгеріп жатыр. Әр федерация жаңа спорт түрі бойынша федерация өздерінің құжаттарын тапсырып өздерінің дамып келе жатқан жаңағы аудандарын, Қазақстан облыстарындағы дамып келе жатқан құжаттарын нақты әлеуеті бар, болашағы бар деген спорттар таңдалып соған қаржы бөлінеді. Құжат түрінде көрсетеді жұмыстарын, соған байланысты қаржы бөлінеді. Ол жерде мысалы олимпиадалық па, олимпиадалық емес па, көше спорт ма, ол жерде жаңа халықты қамтып қызығушылық қай спортқа көбірек сол бойынша қаржы бөлінеді және де соған байланысты даму да соған байланысты. Бұл бастама жақсы серпін береді дейсіз ғой жалпы. Өте жақсы серпін береді. Бұл қаржыландыру көбірек болған сайын даму да көп болады, жарысқа да көп жиі шыға алады. Жаңағы әлемдік деңгейде, халықаралық деңгейде бізде жиын, оқу жаттығу жиындары болады ғой. Көп федерациялар бара алмай жатады, себебі қаржыландырудың аздығынан, демеушілердің жоқтығынан. А қазір енді мынау қаржыландырудың өзгергеннен кейін жолдары, бұл өте көп федерацияларға мүмкіндік береді. Түсінікті. Азамат Болатұлы, енді өкінішке орай бізге берілген уақыт шектеулі, 15 минут деген міне әдегенде өте шықты. Негізгі деген сұрақтарыма жауап алдым. Сондықтан осылай студиямызға келіп өз пікірімізді білдіргеніңізге үлкен алғыс білдіреміз. Рахмет. Ал көрермендерге айтарым, бүгін бізде қонақта спорттық бұқаралық шаралар өткізу дирекциясының директоры Азамат Имашев болды.